Бүгінгі біздің сериалымыздың аты «Летний лагерь». Ал біз бастаймыз. Так, бізде мына екеуі тәрбиешілер, мынау қыз тәрбиеші, мынау ұл тәрбиеші. Ал мына жақтағы бізде осы лагердің оқушылары. Ал біз бастаймыз. Сәлеметсіздер ме, оқушылар? Так, кіреміз үйге. Қазір есікті былай не істейік. О, кім келді екен? Адамдар келген шығар. Қош келдіңіздер. Балалар, кіреміз. Но. Так, бізде кірейік. Біз сендерге таныстырып кетсек, мына жер бізде мына кісінің отыратын жері. Яғни камералар не болып жатқанын барлығын біліп отырады. Сендердің жандарың телефондан бар ғой. Сол номерге звондасаңдар, болып қалса, сендерге жауап беретін адам осы. Және де біз келіңдер. Такс. Енді бізде бұл бірінші этаж, ана жағы екінші этаж. А мына жаққа келіңдер. Такс, бұл бөлме бізде мындай үлкен бөлме. Мына жақта телевизор, телевизорден мультфильм, кинолар көрсең де болады. Мына жағы отыратын жері, мына батут, және де мынандай жерге жататын болсаңдар, қазір жер салқын ғой, осылай жата бересіңдер. Так, мына жақта ойыншықтар шығады. А мына ұлдардың бөлмесі, мына шкафтағы заттарды өздерің жинай бересіңдер ғой. Так, бұл бізде қыздардікі, мынау шкафтағы. Так, екінші этаждарда оны көресіңдер деген ойдамын өздерің. Алып алып жайғаса беріңіздер. Ал біз кеттік. Сәлем бәріне. Сәлем. Сендердің аттарың кім? Мама, менің атым Айжан. Менің атым Юлбан. Менің атым Медина. Менің атым Жанал. Менің атым Рүстем. Менің атым енді мына сумкамнан біліп тұрған шығарсыңдар десең. Менің атым Жансерік. Ал кеттік. Мә, батут күшті екен ғой. Осы жаққа ойнасақ болады екен. Иә. Так, мен істеп көрейінші. О, күшті екен ғой. Мә, Айжан сен көтере алады екен ғой, иә? Иә, көтереді ғой. Осы жаққа енді заттарымызды істеп алайық, сосын келеміз. Так, летний лагерьге беріпті ғой біздің ата-аналарымыз. Иә, әйтпесе андай лагерьге онша емес болады ғой. Иә, біз өзіміз ұлдар немізге кіріп кетейік, бөлмемізге. Ойбай, мен қалып кеттім ғой, кеттім. Кеттік. Үшеуміз жатамыз үшеу. Ал біз үшеуміз қыздар алғы бөлме кеттік. Вау, біздің бөлмеміз әдемі екен ғой. Иә, иә, заттарымызды бірінші сума менікі. Ал басындағы менікі ғой. Ой, жыны киіліп кеткен ғой. О, жақсы болды. Баққа саламын ғой. Басындағы менікі. Екінші менікі онда. Үшінші, онда сен үстіне қоя берсейші, енді үстіне жарайды. Так, косметика әкелдім ме, қыздар? Ой, мен топ-топ әкелдім міне. А, менде де бар. Менде де бар. Үшеуміз әкеліптік қой. Онда мен біріншісіне сала берейін. Так, болдым мен. Мынаны мен төбесіне қоямын. Болдым енді сен. Аха, мен. Так, мен де болдым. Сумкамды мына жерге қояйын. Енді сен мына жағына қоя. Аха. Мына жағына қой. Ал тұрыңдаршы, сен де, сен де ұстап аласың, әйтпесе. Так, менікі набор мен ғой, мама. Набор мен әкелдім мен ғой. Мынау ғана өзіме ше. Менікі. Болды. Туф, ұйқым келіп тұршы. Менің де ғой. Ұйқым келіп тұршы, ұйықтайықшы. Уф, да, сәлем. Сәлем, сәлем. Так, заттарымызды не істейік? Сенде де заттар бар ма? Өлә, біз зат таба алмаптық қой. Өлә, не істейміз енді? Жарайды енді. Қоя салайық өзіміздің сумкаларымызды. Так, кім кімнің несі болатын болды? Қайсысы? Ну, менікі айтып қояйын. Болды, ұйықтаймын мен. Ну, мынау менікі, ал мынау менікі. Осылайша олар сағат 9-да келеді. Осылайша сағат уже 1 болады. Так, балалар, тұрамыз. Обедке шығамыз. Тұр, тұр, тұрамыз. Қыздар, тұрамыз. Я не болды. Қазір барамыз. Балалар, тұрамыз. Тұр, тұр, жүріңдер. Иә, қазір барамыз.